Жания мен Тазагүлдің үйі қайда? Ильяс сатып жіберді. Сіз жауаптысыз ғой енді. Жауап емес, себебі мен оның, Ильястың ішіне кіріп көрген жоқпын ғой. Ильяс сатып жіберіп, ақшасын сізбен бөліскен шығар. Жоқ, олай емес. Дәлелдеңізші оны бөліспегенін. Қайдан білемін? Мен білмеймін ғой енді. Мені көріп тұрсыз, айтып тұрсыз. Мен өзімнің жүрген жеріме жауап беремін деп айттыңыз. Өзіңіздің аузыңыздан шыққан сөз. Жауап беріңіз енді. Жәниямен жүрдіңіз, Тазагүлмен жүрдіңіз, барып бейіттің басына барып жылаттыңыздар бала шағасын. Иә? Егер де мен ондай адам болатын болсам, сізден мен таңғалып, мен Руслан аға солай ма деп хатқа бар деп сізден естімейтін едім ғой, дұрыс па? Мысалы, анық сіз айтқандай болатын болса, олай емес. Мен фактқа сенемін. Фактта видеода мен жоқ, мен сатып жіберді деп тұрмын Руслан аға. Видеода жоқ. Мен сөзімді бұрмаламаңыз. Видеода сіз барсыз. Бармын, иә. 10 отбасы мұқтаж жанға баспана әзірлеп жатырмыз дедіңіз. Иә. Әзірленді ғой. Егер әзірленсе, қайда енді ол? Сатып жіберіп тұр ғой енді.